14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бүгінде шағын және орта кәсіпкерлік Қазақстан экономикасының өркендеуіне мол үлес қосып келеді. Отандық бизнесмендердің арасында ірі жобаларды іске асыруға қауқарлы топтар қалыптасып үлгерді. Жалпы кәсіппен айналысу әл-ауқатыңды жақсарту деген сөз. Еліміздің осы саланы дамытуға ерекше екпін түсіруі де сондықтан. Ассалому алейкум көрермен, эфирде 3-ші мегаполис. Оңтүстік Қазақстан өмір сүру мен бизнес үшін қолайлы аймақ. Облыста кәсіпкерлікпен айналысудың 100 жолы бар десек, ең бастысы адамда өзіне деген сенім болуы керек. Өйткені мақсатшыл адам тырбанып әрекет етсе, бір нәтижеге қол жеткізері анық. Ауыл аймақтардағы тұрғындарды жаппай кәсіпкерлікке тарту және отбасылық бизнесті дамыту үшін сүт өнімдерін шығаратын, жеміс-жидектер кептіретін, мал союға арналған, мына өздеріңіз көріп тұрғандай модульді бекеттер жасай бастады. Бұл өте ыңғайлы, бұның мультипликативті үлкен өзінің әсері болады. Түстікте кәсіп ашып, жұмыс бастауға оңтайланып жүрген азаматтарға жол ашық. Жұмыссыздықты жоюдың амалы өңірде, ауданда, керек десеңіз, ауылда жан-жақты қарастырылып келеді. 2018 жылғы биылғы да үлкен жоспарымыз жұмыспен қамту, жаппай кәсіпкерлікті дамыту. Бұны айтып жатқан құрметті ағайындар, облыстың халқы көп, біз еңбек етуіміз қажет, жұмыс орындарын көбірек ашуымыз қажет, оған барлығымыз белсенді атсалысуларымыз керек. Даласында егіні теңіздей толқып, төрт түлігі бейбіт жайылған мекенде халықтың басым бөлігі отбасылық кәсіппен айналысады. Онда мал басы өсіп, ата кәсіп жаңа қарқынмен дамып келеді. Облыс орталығына жақын орналасқан ауылда 10 шақты түтін бар. Сауыншы жұртының қыстауы мен жайлауы, көктеуі мен күздеуі ақтылы қойға, үйір-үйір жылқыға толы. Сондай құс шаруашылығының аяғалысын көріп, көңілге тоқшылық ұялағаны рас. Облысымызда 2,5 миллионға жуық құс өсіріледі. Оның 50% жеке және қосалқы шаруашылықтардың еншісінде. Оңтүстік өңір өз-өзін құс етімен 74,4%, ал жұмыртқамен 75% қамтуға қауқарлы. 26 жасар Бақыт Кенжебаев 7 жылдан бері жапан далада көрке тауық бағып, шағын кәсібін дөңгелетіп отыр. Бір қарағанда ауылға кіндігі байланғандай боп көрінгенімен, бауырымыз қалада өсіп, оқу орнын қызыл дипломмен тәмамдаған. Өз мамандығымен жұмыс табудың реті болмағандықтан, жаңа бір кәсіп бастауға бел буып ауылға келген. Ауылда бірден бір тиімді жұмыс құс шаруашылығы екенін ескерген ол, көрке тауық бағуға мақсаты түрде кірісті. Қазір Бақыт өз кәсібінің толықтай қожайыны. Мұндай еркіндікті ешқандай ақшаға сатып ала алмайсың. Оқуды бітіре салып, 19-20 жасында басталды ғой бәрі. Сол уақытта ең бастамасы кәсіп қылып бастағаным сол 200 күрке болған. Сол алғашқы миллион сол жылдары, осыдан 7 жыл бұрын тапқан кезім болған. Ер азаматтың үйде отқан дұрыс емес қой. Сондай жасқа келіп, үйде үміт көп күтіп отқаннан кейін, енді елге қарап отырып, мысалы үкіметке қарап отырып, ол да дұрыс емес. Мысалы жұмыс жоқ, не жоқ деп. Қолынан келгенше бар жақсылықты жасап, бар жұмысты жасап, тырысып, нәтижесін шығаруға болады әр нәрсенің. Қазір Бақыттың шаруашылығында 100 күрке тауық бар. Бауырымыздың өзімен қатар туысы да жұмысқа атсалысады. Болашақта құстың санын көбейту мақсатында ауқымды жұмыстарды қолға алмақшы. Ойда көп арман бар, мақсат бар. Бұны сондай бір дәрежеге жеткізгім келеді. Ондай көп мөлшерде бағып, осыны ұсынатын жайлар болса, тек қана күрке емес, басқа да бір шаруашылықпен айналысқым келеді. Осы ауыл шаруашылығының төңірегінде болып отқан кәсіптер ғой негізі. Ойда сондай армандар бар болашақта. Бақыттың мұндай жұмыста аса көп тәжірибесі болмағандықтан бастапқыда біраз қиындықтар кездескен, шығындалған кездері де көп, бірақ бәрін де еңсерді.
өзі өмір өзі жай үйретіп отыр ғой көп нәрсеге. Мысалы, бұны баққан кезі түрлі ойлар болады. Қоя салам ба деген ойлар болады. Көптеу қылып баққан кезі шамама қарамай сондай бір сәттер болды. Қиналып, осыны қояйын ба деген ойлар. Мысалы, ешкімге уәде бермесең де өзіңе сондай бір не қойып қоясың. Жоқ, мен бұны істеуім керек, мен бұған жетуім керек, мен шыдауым керек, бұл уақытша сынақ деген нәрселер. Сол оймен соңына дейін шығып, қиындыққа қарамастан жеңіп шығып, жемісін көріп отқан сәттеріміз енді. Күркетауық еті өте дәмді және диеталық мақсатта пайдаланылады. Адамның күш-қуатын арттырып, жүрек жұмысын жақсартады. Сол себепті бақыт құстарын қайда өткіземін деп бас қатырып жатпайды. Кәсіпкердің тұрақты сатып алушылары бар. Иә, күркетауықтың сұранысы артып жатыр. Бұны жеген адам қайтадан жегісі келіп тұрады бір дәмін көргеннен кейін. Интернет дейміз, әлеуметтік желі дейміз, сол арқылы бар екенін білдіріп көрсетіп атқаннан кейін халықтың сұранысы сол арқылы келіп, сол арқылы сатып жатқан жайым бар. Одан кейін мен біраз жыл айналысқаным бар, сол кісілер бар алатын. Одан кейін қалада базарлап сататын кісілер бар, солар алады. Жатпай тұрмай әрекет ету, яғни ертелігі шеңбектену, кез келген кәсіпкердің табысының кепілі. Осылайша берекелі тірлік жасап талаптансақ, бар игіліктерге жол ашамыз. Шариғатта да адам баласын таза жолмен адал еңбек етуге шақырады. Енді әр адамның өзінің бір икемі болады ғой, мысалы, әнші әнін айта алады деген сияқты. Бұған да бір сол жағынан келу керек сияқты. Бір кісілер болады, баға салам, үйте салам деп қиялдап, барлық нәрсені іс шешеді ғой. Сол кезде ғана білінеді адам тілмен емес, іспен дәлелдеп жатса. Бар ынтаңды салып істемесең, еш нәтижесін көрмейсің. Сол күркеде де сол. Егер де сен бар ынтаңды салып, бар жігеріңді салып істеп атсаң, ол бағаланады, түбінде жемісін көресің. Күркеден өзі бір сәті түсіп, бір жеңілдіктер де болады. Күркетауықты әдетте жеке тауық қорада бағады. Шамамен екі күркетауық үшін бір шаршы метр жер жеткілікті. Бұл құс 27-30 күн аралығында өз жұмыртқасын басып шығарады. Балапандарын тауықтан бөлек ұстап, ерекше күтімге алған дұрыс. Өйткені үй құстары аязға шыдамсыз, ылғал мен жел өтін онша жақтырмайды. Бұл өте нәзік келетін құс. Балапан кезінде бір ай шамасында өте әлсіз болады. Сол уақытта барынша салып, бір күн екі күнге татитын, үш күнге татитын жұмыстар болады. Сол қиындықтар негізі. Ауырып қалу, өліп кетуі деген қауіптер көп. Бұл құс болғаннан кейін бір ауру келсе бәріне жұғып, тез бірден айырылып қалу қауіптері көп. Күркетауық көктем жаз айларында көбірек жайылады. Осы кезде ол әртүрлі шөптерді, құрт құмырсқа мен шағын өзендердегі ұсақ балықтарды азық етеді. Егер мұндай мүмкіндік болмаса, оларды қосымша азықтандыру қажет. Негізі қорегі балапан кездері жұмыртқа береміз, сүзбе береміз, жаңағыдай шегіртке, сүтті шөптер, сондай емді. Одан кейін жантақтың гүлін жейді. Балапан өскеннен кейін азығы да сәлі үлкендендіріп, дәнді дақылдар беріп, бидай, жүгері, арпа сияқты сондай нелерді жемдерін береміз. Жұмыс істеймін деген адамға кәсіп табылады дейді бақыт бауырымыз, әсіресе ауылдық жерде. Сол себепті жастардың ауыл шаруашылық мамандықтарын көбірек меңгергені жөн бе дедік. Өйткені осы ауылдың өзінде мал бағу мен құс өсіруге ынта білдірген жастар жоқтың қасы. Бәрі дерлік үлкендер. Достарым арасында жоқ енді үлкен. Бірақ осымен айналысып жатқан кісілерді білемін. Олар біраз уақыттан бері әкесі айналысып, әкесінен баласына не ағылып айналысып жатқан кісілер көп. Енді жастар деп айта алмаймын енді оларды. Енді жас болғаннан кейін бізде жаспыз ғой. Сәлі қала көріп, ел көріп, қызығушылық көргің келеді. Сол мақсатта бүйтіп не ағылып кетіп қалып жатқан жастар шығар мүмкін. Иә, еңкейіп тірлік етпегеннің еңбегі жанбайды. Білек сыбанып бекемдік жасаған жан ғана табысқа кенеледі. Тірлігі толымды ауыл жұрты, еңбек еткеннің еңсесі биік болатынын түсініп отыр. Себебі мұндағы адамдар кәсіп ашудың тиімділігін ұғынды. Әркім өз отбасын осылай таза еңбекпен асыраса,
мемлекетіміздің нығаюына да үлкен қолдау болмақ. Өңірімізде шағын және орта бизнестің үлесі артып келеді. Шымкентте аяқ киім шығаратын қос бірдей фабрика бар. Зария және Софи. Алғашқысын білмейтіндер некен саяқ. Кеңес заманында дәурені дүркіреген фабрика 1994 жылы қаржылық дағдарыстан жабылып еді. 2012 жылы кәсіпорын жетекшісі Әлімжан Ибраимовтың көзсіз тәуекел етуімен Зария нарыққа қайта келді. Барлық істе дерлік ең қиыны басталуы. Құрдымға кеткен кәсіпорынды қайта ашып, маркетингін жолға қойып, еңсесін тіктеу оңайға түскен жоқ. Бәрі бірден болмайды. Кейбірге жұмыс басталса, айлар несінде келетті. Бір екі ай, үш, төрт ай, бес, алты айда болса да ай несінде келетті. Енді бұндай жұмысқа жылдар да келдік те біз. Сөздің ашығын айтқанда, екі жылдай деген біз біраз қиналып қалдық. Өйткені мамандар табамай, істейтін балдар жоқ. Сол жағынан біраз қиналып, өзімізді кейін қайта-қайта үйреніп, біз енді баяғы қалыппен үйренгеміз ғой. Кезінде Зария фабрикасында жұмыс істеп, қазіргі заманына сәйкес ол білгеніміз келмейді ол бізге. Сол үшін бәрін қайттан үйренуге дұрыс тура келді. Бүгінде Зария сауда белгісімен ел нарығында сатылып жатқан аяқ киімдерге сұраныс артып отыр. Отандық өндірушінің өнімі дүкен сөрелеріне жетпей-ақ таусылып қалады. Себебі қарапайым халық Қытайдан келетін арзан аяқ киімнен гөрі, сол бағадағы өз өнімдеріміздің әлде қайда тиімді екенін ұғынды. Бұны бізде алғашқы өзімізде Сарағашқа, Жетісайға, Сояққа кетті, Сояқтан неғылды, Беловодта, Сайрамдан филиалдар. Қазір енді модельін аяқ киім бастап, Астанадан бір филиал ашылды, өзіміздік Зария атынан. Алматыда бар. Тараздан ашылды күні бойы, 3-4 күн болды, ояқтан да бір филиал ашылды. Сол астанда сұраныс пайқа сояқа, Қызылордадан сұраныс түсіп атыр, қазір олармен жұмыс істейін деп атырмыз. Мұнда ерлер аяқ киімінің 100, әйелдер аяқ киімінің 40 түрі бар. Моделі жағынан қазіргі заманға лайықтап тігілген. Цех басшысы аяқ киімдерінің сапасына толықтай кепілдік беріп отыр. Енді бізде 17 бала жұмыс істейді, 3 шәкіртіміз бар, үйреніп жатыр. Сұраныс бар, сауда бар, өйткені бізде бәрі кожаны ғой, іші сырты полный кожаны аяқ киімдер. Кезінде бізде женскийлар жоқ еді, давай женскийлар істеңдер деді, сол женский шығардық, детскийлерге сұраныс болды. Оларды істеп шығарып жатырмыз қазір, детский аяқ киімдер де бар бізде. Өйткені полный кожаны болған соң, 20 пар, 20-40 парға дейін сонда сауда болады. Қажетті шикізаттың басым көпшілігі Тараз бен Алматы, Семей қалаларынан әкелінеді. Ал аяқ киімнің табаны, бауы мен былғарысы Ресейде жасалса, оған арналған крем Қытайдан алынады. Зариялықтардың айтуынша, мұндағы аяқ киімдер 3-4 жылы киюге жарамды. Аяқты терлетпейді, жағымсыз иіс шығармайды. Сезондан сәл алдын жүреміз де біз. Өйткені міне қазір көктем, қыста көктемнің аяқ киімін шығарамыз. Сонда да біз қыстың аяқ киімдерін күзде бастаймыз. Енді жалпы біз уже жұмыс істеп жатырмыз. Қазір жаңа модельдер шлепка, тапочка, мужской, женский, балдарға шлепкалар істейін деп жатырмыз. Уже істеліп жатыр. Бар. Әлі магазиндерге шығармадық, енді шығарамыз. Жалпы сонда бізде модельдер өзгеріп тұрады. Әр ай сайын клиенттерге де үйретіп қойған соң енді жаңа олар да келеді. Қандай жаңа аяқ киімдер шықты деп сұранып тұрады. Өйткені сұраныс болған соң істеу керек соны. Сол оларға істеп шығару үшін әрекеттеміз. Уақытында қаламызда аяқ киім тігушілерді дайындайтын оқу өндірістік комбинат болыпты. Сол оқу ошағының соңғы түлектері қазір өңір тұрғындарын сапалы өнімдермен қамтамасыз етіп отыр. Шымкенттің аяқ киімі брендке айналуы үшін алдымен кәсіби маман даярлайтын оқу ордасын, тым болмағанда факультет ашылу керек сияқты. Кәсібіңізді ашуға жүрек түсініп жүрсеңіз, тәуекел етіп, қолыңыздан келетін істі бизнес көзіне айналдырыңыз. Алла тағала әрекетіңізге сай берекет береді. Жеке кәсібін ұршыша ерген жандардың байламы осындай. Осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамыз. Бұл ордалы оңтүстік, бұл шырайлы Шымкент, бұл үшінші мегаполис. Жақсы күндерде жүздескенше ағайын.